Армысыздар, құрметті көрермен, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы, студияда Мирамгүл Салқымбаева. Хабарымыздан көретіндеріңіз. Дүниеге небәрі 900 грамм болып келген нәрестені құтқарып қалуға туған атанасы неге қарсы? Бүтіндей бір отбасыны атаналық құқығынан айыра ма? Қарағандылық оқушылар Батыс өңірінде қасиетті Қазақстан бағдарламасы бойынша саяхаттауда. Балалар Ақтөбе облысындағы киелі мекендерді араламақ. Құрбан айт мерекесі тамыздың 21-і басталады. Айт намазынан кейін мешіттерде мерекелік түрлі шаралар ұйымдастырылады. Қарағандыда мерзімінен бұрын туылған нәрестеге қан құюға туған анасы қарсы шықты. Небәрі 900 граммен дүниеге келген шақалаққа дәрігерлер қанның аса қажет екенін айтады. Дегенмен діни ұстанымдарға сәйкес жақындары бұл ем шарасынан үзілді-кесілді бас тартып отыр. Сөздерінше, ең әуелі бұл баланың денсаулығына қауіп келтіреді екен. Айымен күні жетпей туылған Александр 5 күннен бері жансақтау бөлімінде өмір мен өлімнің арасында жатыр. Дәрігерлер салмағы 900 грамм болатын нәрестенің өкпесі толықтай жетілмегенін айтады. Сондықтан өздігінен демала алмайтын шақалақ қанға мұқтаж. Бірақ бұл процедурадан сәбидің атанасы үзілді бас тартады дейді. Өйткен алғашқы рет ұлды болған әке-шешесі діни ұстанымдарға берік екен. Жағдай жайлы ештеңе деп айта алмаймыз. Егер де нәрестеге қауіп төнсе, онда біз қан құю керекпіз. Ал ондай процедураны жасау үшін әкесінен де, анасынан да қолхат керек бізге. Ал нәрестенің әкесі қан құюға қалай болғанда да рұқсат бермеймін деп отыр. Өйткені бұл емдом онсыз да өлім аузында жатқан балаға зиян келтіреме деп қорқады. Оның үстіне қан құю шарасы ұстанған дінге қайшы келеді дейді. Кітапқа Құдайға сыйынушылар қан құюдан аулақ болсын деп жазылған. Сондықтан біз үшін ол да маңызды. Бірақ ең бастысы балаға қан құйылса, аман қалатындай кепілдік ешкім беріп жатқан жоқ. Сондықтан өзге ем қабылдауды жөн көріп тұрмыз. Ал дауға араласқан қорғаншылық бөліміндегілер нәрестенің анасы қан құю дінге қарсы әрекет деп арыз түсіргенін айтады. Дегенмен шақалаққа қан құюға ата-ананың рұқсатынсыз да болады сөздерінше. Ол үшін жауапты мекеме уақытша қамқоршы тағайындау керек екен. Өзінің түсініктемесінде балаға қан құюдан көз қарасына байланысты екенін жазды. Нәрестенің өмірін аман алып қалу үшін біз уақытша қорғаншы тағайындауды жөн көрдік. Қазір құжаттар рәсімделуде. Тамыздың 12-сі күні кесір тілігімен дүниеге келген шақалақтың жағдайы күн сайын әлсіреп барады. Тіпті осыдан бір күн бұрын нәрестенің өкпесіне қан кеткен екен. Дәрігерлер балаға қан құйылса, өмірін аман алып қалудың мүмкіндігі зор екенін айтады. Ал баланы аман алып қалуға әке-шешесі әрекеттенбесе, ата-аналық құқықтарынан да айырылуы мүмкін. Мирамгүл Салқымбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда кәмелеттік жасқа толмаған кондуктор жолаушыны соққыға жықты. Қазіргі уақытта бұл іске қатысты тергеу амалдары жүргізілуде. Оның қорытынсы бойынша тиісті шешім қабылданатын болады. Мына әуесқой түсірілімнен 16 жастағы кондуктор соққыға жыққан жігітке полиция қызметкерлері мен тұрғындар көмек көрсетіп жатқаны байқалады. Белгілі болғандай таяқ жеген жолаушы Астана қаласының азаматы болып шықты. Оқиға орнында күдікті бірден қолға түсті, ал жәбірленуші түрлі жарақаттармен қалалық емдеу мекемесіне жүгінген көрінеді. Ішкі істер департаментінің баспасөз қызметінде хабарлағандай, қоғамдық көліктің 16 жастағы кондуктор мен 28 жастағы жолаушы арасындағы қақтығысқа қатысты бұзақ қылық бабы бойынша алдын ала тергеу басталды. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 293 бабы бірінші тармағына сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Оқиға орнында 16 жастағы күдікті азамат ұсталды. Бүгінгі таңда полиция қызметкерлерімен оқиғаның нақты мән-жайы не үшін болғандығы туралы анықталуда. Қорытындысы бойынша нақты процессуалдық шешім қабылданатын болады. Шахтинскіде кеншілердің ереуілінен кейін спорт кешені салынуда. Сондай ақ Шахтинск қаласында алғашқы жарты жылдықта 100-ден астам жаңа жұмыс орны мен 170-тей шағын және орта бизнес нысандар ашылды. Бұл жайында Шахтинск қаласының әкімі өңірлік коммуникациялық орталықта өткен брифингте баяндап берді.
Өткен жылы 90 айында Шахтинске қаласындағы Арселор Миттал Теміртау компаниясы 4 кеншінің кеншілері кеншітің астан шықпай ереуілдеткен болатын. Олар компания басшылығынан жалақысын көтеру және жеңілдіктердің алынып тасталмауын талап еткен. Оған қоса қаланы абаттандыруға мәдени демалыс орындары мен спорттық кешендердің салынуына ұсыныс жасаған. Қала әкімінің пікірінше, қазіргі таңда ескі спорт кешендері жөнделіп, жаңадан салынатын спорт нысанының сметалық құжаттары дайындалуда. По поручению Аким области тогда перед шахтинцами, перед нашими шахтерами. Облыс әкімінің тапсырмасымен қала әкімдігі жобалау жұмыстары бойынша институтпен келісімге келіп жатырмыз. Арнайы алаң белгіленді. Мемлекеттік экспертизаға жіберуге дайын десе де болады. Оған коммуналдық құрылымды тарту жұмыстары келісілді. Сонымен қатар Шахтинске қаласында 2 жасар Варвара Пересидова 2015 жылы 29 мамырда карусельден құлап мерт болған. Онда аттракционның қанаттарының тросы үзіліп кеткен болатын. Бүгінде осынау келеңсіздікке орай қылмыстық іс қозғалған. Қала әкімі Сержан Аймақ биыл осынау қылмыстық іске нүкте қойылатынын айтады. Сегодня мы, в принципе, восстановили, но Бүгінде аттракционды қайтадан жасадық, алайда біз айналасындағы қанаттарына әлі рұқсат берген жоқпыз. Экспертизаның талдамасын күтіп отырмыз. Келеңсіздік баланың ата-анасы тарапынан да ойын аттракционының иесінен де болғандықтан қатаң жаза қолданылмайды. Брифингке қатысқан журналистер Парковой көшесінде көпқабатты үш үйдің мемлекеттік бағдарламамен салынып, оның бітпей тұрған тілге тиек етті. Оның ішкі материалдары ұрланып, тіпті бір үй өртенгенде екен. Бүгінде мердігердің үстіне қылмыстық іс қозғалып, үй салуға бөлінген мемлекет қаржысы қазынаға қайтарылмақ. Ал тұрғындарға баспана болады деген үй амалсыздан сүріліп тасталады. Сондай-ақ қалада әлеуметтік экономикалық ілгерілеу бар. Бүгінде жылу маусымына дайындық жұмыстары жүргізілуде, дейді Сержан Аймақов. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық мектеп оқушылары Батыс Қазақстан облысына аттанды. 60 білімгер бірнеше күн бойы Ақтөбе аймағындағы көне тарихи ескерткіштерді аралап, әсем табиғатты тамашалайтын болады. Аталмыш шара мемлекет басшысының рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыру мақсатында ұйымдастырылып отыр. Қарағандылық оқушылар делегациясы Әлия Молдағұлова музейіне аяқ басты. Мұнда батыр қыздың өмірі, ерлігі, сондай-ақ Ұлы Отан соғысы тарихына байланысты естеліктер мен құжаттар қойылған. Экскурсияның басты мақсаты туған жерді ұлықтау. Өлкенің тарихы, қазіргі ахуалы, ондағы жерсу атауларын шығу төркіні жайында айтылып, патриоттық тәрбиені насихаттау. Балалардың көбі Ақтөбе қаласына бірінші рет келген көрінеді. Солардың бірі Нұра ауданынан келген Амина Балабиева. Жас саяхатшы қонақжай танытып жатқан ақтөбеліктерге алғысы шексіз екендігін айтады. Ақтөбе өте ұнады, қонақ жай. Басқаларға айтып, енді өз еліміз ғой, өз Қазақстанымыз, сосын соны қадірлеп, мақтан етіп, бәріне айтып, енді бүкіл әлемге паш етіп. Бұдан бөлек оқушылар Ақтөбе облысының киелі жерлер картасына енген Қобыланды батыр мемориалды кешені мен Абат байтақ қорымын аралайтын болады. Ұйымдастырушылар осындай акция аясында киелі жерлер жайында болашақта балалар ғылыми жобалар жазады деген сенімде. Өлкетану жағынан балалар өзінің Қазақстан толығырақ біліп, танып, өзінің жаңағы тарихи жерлерді біліп, сол жердің жаңағы батырларын жүрген жерлерін көріп дегенде, одан кейін жаңағы келешекте ғылыми жоба жазуға деген жаңа құштарлықтарын ашуға өз септігін тегізетіне сенімдім. Естеріңізге сала кетсек, шілде айының соңында Сарыарқа жеріне ақтөбелік 64 оқушы келген болатын. Жас саяхатшылардың экскурсиясы елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың еңбек жолымен тығыз байланысты Теміртау шаһарынан бастау алып, мемлекет басшысы білім алған Қарағанды мемлекеттік индустриялық университетіне табан тіреді. Сондай-ақ қонақтар қасиетті Қарқаралы жерінің әсем табиғатын тамашалап, тарихи-мәдени орындарды аралаған еді. Ажырқын Сесен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда кезекті хакатон мәресіне жетті. Цифрландыру күні аясында Нұркен Әбдіров атындағы спорт сарайында жобалар көрмесі өткен болатын. Әділқазы мүшелері ақылды қала тақырбына сай ең үздік деген жобаларды анықтады.
Хакатон жобасына 60-тан аса адам өтініш білдірген. Қатысушылардың басым бөлігі жас буын өкілдері. Арнайы құрылған комиссия көптеген жобаларын ішінен тек 10 үшін іріктеп алған. Онда ақылды қала мен цифрлы Қазақстан бағдарламасына сай келетін жұмыстар таңдап алынған. Жалпы жүлде қоры 1 миллион теңгені құрайды. Бірінші орынға 500 мін, екінші орын 300 мін, ал үшінші орын иесі 200 мін теңге алады. Көрменің ұйымдастырушысы Абай Отарбаев жеңімпаздардан бөлек қазылар алқасын қызықтырған басқа да жобаға қатысушылары қолдауға ие болатынын айтады. Бірінші, екінші, үшінші орыннан бөлек біз кез келген проекттерді қарастырамыз. Бүкіл 13 проекттің арасынан бізге ұнаған проекттерді біз жеке кездесуге шақырып, былай қарапайым тілмен айтқанда шай ішіп отырып әңгімелесеміз. Қалай бір-бірімізге көмектесе алатынымызды. Содан кейін егер де бізге жұмыс істеуге шешім қабылдасақ, біз оларға белгілі бір мақсат талаптарды қоямыз. Өйткені мен мемлекеттік іс-шара болғаннан кейін, белгілі бір қалалық инфраструктура болғаннан кейін өзінің әкімшілік нормативтер бар, олар істеу керек. Заңға сәйкес дегендей, біз сол барлық бұл мақсаттар бергеннен кейін, олар арғы өз мақсаттарын орындап болғаннан кейін, біз арғы қарай талқылаймыз. Бұл проект қалай дамыта аламыз, қалай енгізе аламыз, қалай жаңа деңгейге шығара аламыз. Біз қалаға немесе қоғамға көмегі тиетіндей. Хакатон қорытындысы бойынша үшінші орында Айдос Искаков алды. Ол кей-маркет азық-түлік өнімдерін жеткізу жобасын қорғаған болатын. Екінші орын Вячеслав Литвиновқа бұйырды. Оның жобасы SoulMap карта арқылы ауру аналитикасын анықтайды. Ал Сидамет Сүлеймановтың SmartBus жобасы бірінші орынға лайықты деп танылды. Ажырқын Сесен, Жасла Мақылбеков, Дастан Шайнин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрбан айт тамыздың 21-і сағат 6:30-да оқылады. Айт намазы оқылғаннан кейін ғана құрбан шалынуы тиіс. Сондай-ақ айт намазынан соң мешіттерде түрлі шаралар атқарылады. Облыстық орталық мешітте өткен брифингте бұл мәселелерді мешіт имамдары айтып берді. Мешіт қызметкерлерінің пікірінше құрбан айт 3 күнге созылады. Айт намазынан кейін мешіт ауласында арқан тарту, қазақ күресі, қой көтеру сияқты спорт ойындары мен жәрмеңке ұйымдастырылады. Оған қоса балаларға арналған бағдарлама өткізіліп, және мешіт алаңында аттракциондар орнатылады. Биыл қалалық мешітте имамдар мұрындық болып, 25 мың теңгеге 200 қой әкеліп сатылады. Бәлкім бұл сауап алатын күн. Біздер де барынша ықпал жасап, бір тұрақтылық нарыққа халқын қолжетімдік жағынан да үлес қосу мақсатында жігіттерді ұйымдастырып, әрине біз мешіт тек қана ұйымдастырушы ғана қызмет атқарамыз. Оны алып келетін де өз бауыр жігіттер, оны сататын да өзінің мамандары бар. Біз тек қана соны ұйытқы болып, сол 25 теңгеден асырмастан халыққа қолжетімді қылу мақсатында ғана осындай бір шараға үлесімізді қосып жатырмыз. Негізінен құрбандық шалу Аллаға жақындау деген мағына береді. Сондықтан бұл күндері адамдарды ренжітуге және мереке болғандықтан ораза ұстауға болмайды. Сондай-ақ соятын мал жақсы, құлағы кесілген немесе басқа да кемшіліктері болмауы тиіс. Сойылған малды үшке бөліп, өзінің отбасына, көрші-қолаң, туған туысқа және әлеуметтік төмен халдегі жандарға беруге болады. Ал 23-24 күндері құрбанға шалынған малдардың еті жағдай төмен отбасылар мен қарттар балалар үйіне таратылады. 23 күні, 24 күндері Алла қаласа мынау отбасылардың барлығы бізде тізімде қолымызда бар, сол отбасыларға үлестіреміз деп жатырмыз. Арнайы басқа мынау жетімдер үйінен, сосын қарттар үйінен біздерге арнайы хаттар келді. Сол хатқа байланысты біз қайырымдылық шараларын арнайы өткіземіз деп жатырмыз. Қалада құрбан шалуға арналған 4 орын белгіленген. Олар Резников көшесі 18, Сәтбаев көшесі 204-2, Тұлпар әмбебап көтерме бөлшек сауда базары және Бала Қажы мешітінің жанындағы Авангард пен Карл Маркс көшесінің қиылысында мал соятын орындар орналасқан. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда жыл басынан бері пәтер тонау бойынша 136 факт тіркелген. Осы құқық бұзушылықтың алдын алу мақсатында тәртіп сақшылары қала тұрғындарымен кездесіп, түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Полицейлерден бөлек бұл бас қосуға күзет агенттігінің өкілдері де қатысты. Қарағанды қаласында жыл басынан бері 136 пәтер тонау туралы факті орын алған. Тәртіп сақшыларының айтуынша, солардың ішінен 80-нен аса қылмыстың беті ашылып, қылмыскерлер заң бойынша жазасын алған екен. Сондай-ақ полицейлер әрбір қала тұрғынына өздерінің жеке мүліктеріне жауапты қарауды ескертеді. Бүгінгі біздің
Қарағанды қаласы Нұркен Абдирова 46/2 ауласында өтіп жатқан халықпен кездесу Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрінің қылмысқа қарсы ұрлыққа қарсы бағдарламасы 2018-2020 аясында өтіп жатыр. Біздің орталық полиция бөлімінің жергілікті полиция қызметкерлері бекітілген кестеге бойынша апта сайын, ай сайын халықпен кездесу ұйымдастырылып отырады. Полицейлер тұрғындармен кездесуді әр апта сайын өткізіп тұратын көрінеді. Бұл жолғы кезекті кездесу Нұркен Әбдіров көшесінің бойындағы бір тұрғын үй маңында өтті. Жиынға арнайы келген күзет агенттігінің өкілдері тұрғындарға өз үйлерін қалай дұрыс қорғау керектігін түсіндірді. Сондай-ақ олар заманауи қорғау құралдарын бұқара халыққа көрсетіп түсіндірді. Если это не заказчик, а заходит на объект злоумышленник, начинается задержка на вход. Если у злоумышленника нет идентификатора и заканчивается время на вход, формируется тревожный сигнал, который поступает к нам на пульт, вследствие чего выезжает группа среагирования на задержание. Бұқара халық осы кездесуді ұйымдастырған үшін полицейлерге алғысын білдірді. Сондай олар мұндай жиындар өте пайдалы екендігін жеткізді. Ну, я думаю, да, что очень полезно. Мұндай кездесулердің өткені дұрыс деп ойлаймын. Себебі бұл жерде біз өзімізге керекті ақпараттарды аламыз. Полицейлерге көп рахмет. Осындай жиындар жиі өткізіліп тұрса деймін. Тәртіп сақшыларының сөзінше пәтер немесе жеке тұрғын үйді қорғаудың ең тиімді жолы дабылдатқыш орнату. Ол тек ұрыларды қорқытып қана қоймай, шулы дыбыстар шығарып, дер кезінде жауапты мекемелерді хабардар етеді. Ал күзет агенттігінің өкілдері қала тұрғындарына өз үйлерін қорғауды кәсіби мамандарға тапсыруды ұсынды. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші қарағанды телеарнасы. Алдағы демалыс күні 19 тамызда Қарағанды жұртшылығы спорт күні мерекесін атап өтпек. Қала әкімшілігі барша қала тұрғындарын орталық саябақта сағат 10-да өтетін спорттық шараларға қатысуға шақырады. Келіңіздер, белсенділік танытып, салауатты өмір салтын насихаттауға өз үлестеріңізді қосыңыздар. Сондай-ақ, биылғы жылы спорт күнімен Джакартада басталатын Азияда ойындары тұспа-тұс келіп отыр. Естеріңізге сала кетейік, осы байрақты бәсекеде қазақ елінің намысын 34 спортшы қорғайтын болады. Бүгінге айтарымыз осы, егер қызықты жаңалықтарыңыз болса, редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.